Елестетіп көр. Есік жоқ, терезе жоқ, құлып та, дабыл да жоқ. Тіпті жыртқыш келе жатса 112-ге қоңырау шала алмайсың. Сен ашық даланың ортасында жатырсың. Астыңда бірнеше жапырақ төселген. Жаныңда тас ұшты найза ғана бар. Ал қараңғы бұтаның ар жағында екі көз жылтырап тұр. Сенің көзің жұмулы, құлағың бәрін анық естімейді. Денең босаңсыған. Бірнеше сағат бойы сен табиғаттағы ең оңай нысанның бірісің. Онда ежелгі адамдар таңға дейін қалай тірі жеткен? Оларды арыстан, гиена, қабылан, қасқыр немесе басқа адамдар неге ұйықтап жатқан жерінен ұстап әкетпеген? Қысқа жауап: ұстап әкеткен. Иә, бұл сұрақтың басындағы ең үлкен қате оларға ешкім тимеген деген ой. Тиген. Кейбірі сол түні оянбағанда болуы мүмкін. Бірақ адамзат бәрібір аман қалды. Өйткені біздің ең үлкен қорғанысымыз өткір тырнақта алып азуда емес еді. Ол бір-біріміз болатын. Біздің бүгінгі кейіпкерімізді Тасболат деп атайық. Күн батып келеді. Тасболат жалғыз қалса, жағдайы өте қиын. Өйткені түнде адамның көру қабілеті нашарлайды. Ал көптеген жыртқыш дәл қараңғыға жақсы қозғалады. Бірақ жануарлар адамнан қорықпайды ғой деуі мүмкін. Көбіне қорқады, бірақ әрдайым емес. Танзанияда жүргізілген бір зерттеу 1990 жылды кейінгі 15 жыл ішінде арыстандар 563-ден астам адамды өлтіріп, кемінде 308 адамды жаралағанын көрсетті. Бұл тас дәуірінің статистикасы емес, бірақ ол бір нәрсені анық дәлелдейді. Жыртқыш адамды көргенде міндетті түрде бұрылып кетпейді. Үңгірде 100% қауіпсіз бекініс болмаған. Археологтар кейбір үңгірлерді адамдар мен аю, гиена секілді жыртқыштар әр кезінде кезектесіп пайдаланғанын анықтаған. Яғни Тасболат үңгірде кіргенде мынау менің үйім деп ойлауы мүмкін. Ал гиена: қызық, мен де солай ойлап едім дер еді. Ендеше құпия үңгірдің ішінде ғана емес. Тасболат түнді жалғыз өткізбейді. Оның жанында отбасы, туыстары және топтың өзге мүшелері бар. Жалғыз адам ұйықтаса, бір ғана мұрын ес сезеді, екі ғана құлақ дыбыс естиді және бір ғана адам ояна алады. Ал 20-30 адам бірге жатса, жағдай өзгереді. Біреу жөтеледі, біреу аунап түседі, бір бала жылайды, бір ересек адам отты қарайды, үйге шығады, біреу су ішу үшін тұрады, тағы біреу алыстан шыққан дыбысты байқайды. Бұл жерде маңызды нәрсе бар. Олардың бәрі шеңбер жасап, қолдарына найза ұстап, түні бойы кезекпен қарауылда тұрды деп нақты айта алмаймыз. Ежелгі түндерді камераға ешкім түсірген жоқ. Бірақ қазіргі аңшы терімші қауымдарды зерттеу бізге өте қызық үлгі береді. Танзаниядағы Хадза аңшы терімшілерінің ұйқысын зерттеген ғалымдар адамдардың білегіне қозғалысты өлшейтін құрылғы таққан. Зерттеу 20 күнге созылған. Нәтижесі таңғаларлық болды. Бүкіл топтағы ересектердің бір мезетте ұйқыда болған жалпы уақыты небәрі 18 минут. 20 күн ішінде 18 минут қана. Ал түнгі өлшемдердің 99,8%-ында кемінде бір адам ояу немесе өте жеңіл ұйқы күйінде болған. Түн ішіндегі мұндай адамдар санының медианалық көрсеткіші 8 болған. Басқаша айтқанда, лагердің жарығы сөнгенмен оның қауіпсіздік жүйесі ешқашан толық өшпеген. Ең қызығы, Хадза адамдары арнайы кесте құрып, сен түнгі 2-ден 4-ге дейін күзетесің деп міндет бөлмеген. Оларды табиғи ерекшеліктері кезекке қойған. Бір адам ерте ұйықтайды, екіншісі от басында ұзақ отырады, біреу түн ортасында жиі оянады. Егде адам таңға жақын ертерек тұрады. Жас адамның ұйқы уақыты кешірек жылжуы мүмкін. Мұны хронотип дейді. Қарапайым тілмен айтқанда, біріміз бозторғаймыз, біріміз жапалақпыз. Қазіргі өмірде жапалақ адам таңға жиналысқа кешігіп қалуы мүмкін. Ал көне лагерде оның кеш жатуы бүкіл топтың өмірін сақтап қалуы ықтимал еді. Ғалымдар осы әртүрлі ұйқы уақытын күзетші гипотезасымен байланыстырады. Топ мүшелері бір уақытта ұйықтамағандықтан, айналаны байқай алатын адам көбіне табылып отырған. Бірақ мұнда ғылыми шекараны ұмытпау керек. Хадза тірі қалған тас дәуір емес, қазіргі адамдар. Бұл зерттеу біздің нақты 1 миллион жыл бұрын қалай ұйықтағанымызды дәлелдемейді. Дегенмен, ол электр жарығы мен жабық үйсіз өмір сүретін адам тобында түнгі қауіпсіздік өздігінен қалай пайда болатынын көрсетеді. Тасболат ұйықтап жатыр, бірақ оның жанындағы Қырағбек әлі от басында отыр. Қырағбек жатқанда әжесі оянды. Әжесі қайта қалғанда бір бала дыбысынан қозғалды. Бұл әдейі құрылған күзет емес, бірақ нәтижесі күзетке ұқсайды. Ертедегі адамдар кез келген жерге қисая кетпеген. Тұрақ таңдаудың өзі қорғаныс болған. Үңгір немесе жартас ықтасын жел мен жаңбырдан сақтайды, әрі қауіп келетін бағыттарды азайтады. Ашықтау жерден жақындап келе жатқан жануарды ертерек көруге болады. Бұтақ, шөп және басқа материалдардан жасалған қарапайым баспана денені суықтан, ылғалдан және жәндіктерден қорғайды. Хадза қауымына жүргізілген тағы бір зерттеу шөптен жасалған лашықтың сыртқы ортамен салыстырғанда температуралық күйзелістің ауытқуын азайтатынын көрсетті. Ал түнгі дыбыс көбейген сайын адамдардың ұйқысы да азайған. Бұл ұсақ нәрсе сияқты көрінуі мүмкін. Бірақ тоңып, масағаталанып, әр дыбыстан шошып шыққан адам келесі күні әлсіз болады. Әлсіз аңшы аз тамақ табады. Әлсіз топ қауіпке баяу жауап береді.
Сондықтан баспана тек ұйықтайтын орын емес, ол адамға күшін қалпына келтіріп, ертеңгі күнге дайындалуға мүмкіндік беретін технология еді. Бірақ үңгірді де, лашықты да тас қамалды елестетпе. Үңгірдің ішінде аю болуы мүмкін. Лашықтың үлкен жыртқыш бұза алады. Қауіпсіздік бір ғана қабаттан тұрмаған. Енді бәріміз күтетін жауапқа келдік. От. Оңтүстік Африкадағы Вондервик үңгірінен шамамен 1 миллион жыл бұрын сол жерде жанған отқа сәйкес келетін күл мен күйген сүйек бөлшектері табылған. Кейінгі кезеңдерде адамдар отты жарыққа, жылуға, тамақ пісіруге және түнгі ортаны өзгертуге пайдаланған. Оттың жарығы айналаны көруге көмектеседі. Түтін кейбір жәндіктерді азайтады. Жалын мен бір топ адамның дауысы көптеген жануар үшін қауіпті белгі болуы мүмкін. Ғалымдар от жерде қауіпсіздірек ұйықтауға жол ашқан факторлардың бірі болған деп болжайды. Бірақ кино бізге отты көзге көрінбейтін қорғаныс күмбезі сияқты көрсетеді. Шеңбердің ішінде адам, сыртында тісі ақсиған жыртқыш, ал жануар бір қадамда аттай алмайды. Шынайы өмірде от өшеді, жел бағытын өзгертеді, аш жыртқыш тәуекелге баруы мүмкін. Тіпті Хадза ұйқысына жасалған зерттеуде өзге экологиялық факторларды есепке алынғанда, оттың болуы адамдардың ұйқысын ұзартып та, қысқартып та жібермеген. Сондықтан оларды тек от құтқарды деу дұрыс емес. От бүкіл жүйенің бір бөлігі. Оның жанында топ бар, топта ояу адамдар бар, жақын жерде құрал мен қару бар. Ал қауіп төнсе, бір адамның айқайы бірнеше адамды бірден тұрғызады. Жалғыз Тасболат олжа. Оты, қаруы және 20 серігі бар Тасболат жыртқыш үшін қымбат тәуекел. Адам ұйқысының басқа приматтардан ерекше тұсы бар. Салыстырмалы зерттеулер бойынша адамдар зерттелген приматтардың ішіндегі ең қысқа ұйықтайды. Бірақ сол қысқа уақыттың ішінде REM, яғни түс көрумен жиі байланыстыратын кезеңнің үлесі жоғары. Осыдан ұйқының қарқындылығы деген гипотеза туған. Ол бойынша ертедегі адамдар ұйқыға қажет қызметтерді қысқарақ, бірақ тиімдірек уақыт ішінде орындауға бейімделуі мүмкін. Неге? Өйткені жерде өткізілген әрбір артық сағат жыртқышқа, жау топқа немесе басқа қауіпке берілген қосымша мүмкіндік. Бұл толық дәлелденген соңғы жауап емес, эволюциялық гипотеза, бірақ ол қызық қайшылықты түсіндіреді. Миымыз күрделі болған сайын, ұйқы бізге өте қажет болды, ал жерде ұйықтау қауіпті еді. Сондықтан адам ұйқыны мүлде тастай алмады. Оның орнына оны ықшамдап, топтың ішінде қауіпсіздірек етуге бейімделген болуы мүмкін. Яғни біз түнді жеңу үшін ұйықтамауды үйренген жоқпыз. Біз жақсырақ ұйықтауды және бір-біріміздің ұйқымызды қорғауды үйрендік. Бейтаныс үйде немесе қонақ үйде алғашқы түні нашар ұйықтаған кезің болды ма? Бұл жай ғана ұйықтайтын жай емес. Зертханада жүргізілген бір тәжірибе, ғалымдар адамның бейтаныс жерде өткізілген алғашқы түнінде мидың бір жарты шарындағы белгілі бір желі екіншісіне қарағанда жеңілірек ұйықтайтынын байқаған. Сол сергектеу бөлігі тосын дыбыстарға күштірек жауап беріп, адамдарды жылдамырақ оятқан. Келесі түндерде бұл айырмашылық жоғалған. Бұл дельфиндер секілді миымыздың тура жартысы түні бойы толық ояу отырады деген сөз емес. Бірақ жаңа ортада ми ұйқы тереңдігін біркелкі бөлмей, қауіпке сезімталдау күй сақтай алатынын көрсетеді. Мүмкін сен қонақ үйде алғашқы түні дөңбекшіп жатқанда, миың бұл жердің рейтингі жақсы екеніне көзім көз жеткізейін деп жатқан шығар. Адам ұйықтағанда қоршаған ортадан толық ажырамайды. Қатты дыбыс, баланың жылауы, біреудің айқайы немесе күтпеген қозғалыс бізді оята алады. Ертедегі лагерде осы сезімталдық топтық оянуды өте жылдам еткен болуы ықтимал. Жыртқыштай есепсіз әрекет етпейді. Оған тамақ керек, бірақ жарақат алғысы келмейді. Жалғыз, әлсіз және топтан бөлінген нысаны тиімді олжа. Ал оттың жанында жатқан, дыбыс шығаратын, қолында тас пен найзасы бар үлкен топ қауіпті қарсылас. Бір жыртқыш лагерге жақындаса, оны бір адам байқауы мүмкін. Сол адам айқайласа, бірнеше секундта 20 адам тұрады. Енді аң бір ұйықтап жатқан денемен емес, тас лақтыратын, от ұстайтын және бірге шабуылдайтын топпен бетпе-бет келеді. Сондықтан көптеген жыртқыш үшін адам лагеріне кірудің пайдасынан қаупі артық болған шығар. Бірақ көптеген деген сөзді ұмытпа. Қатты ашыққан, жараланған немесе адамды аулауға дағдыланған жыртқыш шабуылдай алған. Қарсылас адам топтары да түнді пайдаланған болуы мүмкін. Балалар, қарттар және лагерден жалғыз шыққандар осалырақ еді. Сол себепті біздің сұраққа адал жауап мынау. Ертедегі адамдар қауіпсіз ұйықтамаған. Олар қауіптің ішінде ұйықтауды үйренген. Тасболат таңертең көзін ашты. Ол тірі қалды. Өйткені арса мейірімді болды ма? Жоқ. Тек үңгірдің арқасында ма? Жоқ. Тек оттың арқасында ма? Тағы да жоқ. Ол бірнеше қорғаныс қабатты сақтады. Дұрыс таңдалған тұрақ, от пен құралдар, дыбысқа сезімтал ұйқы, әртүрлі уақытта жататын адамдар және ең бастысы топ. Біз табиғаттан ең күшті жануар болғандықтан тірі қалған жоқпыз. Біз әлсіз кезімізде де жалғыз қалмағандықтан тірі қалдық. Сондықтан неге бұрынғы адамдар ұйықтап жатқанда ешкім тиіспеген деген сұраққа нақты жауабы оларға тиген. Бірақ олар ұйқыны жеке адамның әлсіздігі емес, бүкіл топ қорғайтын ортақ жүйеге айналдырған. Адамзат қараңғыдан ешқашан қорықпағандықтан аман қалған жоқ.
бір адамның көзі жұмылғанда екінші адамның көзі ашық болғандықтан аман қалдық. Сіздермен бірге бәрі бар арнасы. Егер бейнені ұнаса лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше, YouTube-тың қызығын бөліскенше достар.